Ақтөбе облысында толассыз жауын әбігерге салды. Қандағаш қаласында су деңгейі 20 сантиметрге көтеріліп, 47 ауланы шайып кеткен. Сонымен қатар гимназия мен балалар бақшасының жертөлесі де су астында қалды. Екі көшенің бойындағы су өткізетін құрылымдар бүлінді, бірақ облыстық төтенше жағдайлар департаменті екі көпірді су шайып кетті деген ақпаратты жоққа шығарды. Қазір Мұғалжар ауданында жедел штаб құрылып, су сорылып жатыр. Метеорологтар ертеңде күннің көзі ашылмайды, күшті жаңбыр жауады деген болжамай. Ал облыс орталығында су тасқыны жөнде ешқандай шағым түспеген, бірақ бес қабатты үйдің төбесінен су кетіп, бірнеше пәтерге жайылған. Тұрғындардың айтуынша, бұл үй жақында жөндеуден өткен, бірақ шатыры жауынға шыдас бермегенге ұқсайды. Қауіпті болған соң, үй толықтай электр көзінен ажыратылған.